Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қайырлы күн, көзіғарақты көрермен. Бүгінгі күннің берер жақсылығы молынан болып, несібіміз арта берсін, арысымыз молайып, еңбектеріңіз еселене бергей. Аймақтың бастарын асында таңдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Ақпанның арайлы күнінде өздеріңізге сәтті күн тілей отырып, бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Бүгінгі жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл бола берсін. Иә, қадірменді көрермен, бүгін халықаралық ана тілі күні, атаулы күн 1999 жылдың 17 қарашасында ЮНЕСКО-ның бас конференциясында жарияланып, 2000 жылдан бастап көп тілділікке қолдау білдіру үшін жыл сайын атап өтіледі. Тіл көңілдің тілмашы демекші, әрбір адамның ана тіліне қарап, оның мәдени дәрежесіне ғана емес, азаматтық қасиетіне де баға беруге болады. Яғни тіл дегеніміз әрбір адамның жаны, тәні, болмыс, бітімі саналады. Олай болса, ана тіліміздің мәртебесі әрдайым биік болғай деген ниетпен назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Тіл арнамен бірге болыңыздар. Басы болдық болады, болса жігіт өнерлі. Дүниедегі жандының бір артық бірі төменді. Алма бойын наз бедеу құмар жігіт мереді. Бар сұлтанығын біледі. Алғыр бүркіт мұзбала асқар тауға түлейді. Алтай қызыл ақтама қияшында жүргеді. Жігіттің артыға бұзалып бір Аллаға сенеді. Өнерімді көрем деп, жиналып отыр көнемді. Аймағымыздың жетекші арнасында ақпараттандық жаңа күн бағдарламасы, біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қай халықтың болмасын, өз заманынан оза туған кемел дарында тұлғалар болады. Мұндай жандар елінің ертеңін алыстан бағамдап, ұрпақтың болашағын ойлап, жақсылық пен ізгілікке апара жол салады. Міне халқымыздың осындай дарабоз тұлғасы ұлы ақыны Абай Құнанбаев еді. Өзінің қаламгерлік қуатымен шынайы өмірдің барлық құбылыстарын негізге ала отырып, ұлттық сананы жаңғыртып, қоғамды тәрбиелейтін, жақсылыққа жол сілтейтін шығармалары жарыққа шығарған Абай атамыздың рухани мұрасы жылдар өтсе де өзінің құндылығын жоғалтқан емес. Себебі ұлы тұлғаның әрбір өлеңдері мен қара сөздерін оқыған сайын зерден ашылады, парасатымыз биіктеп, санамызға сәуле етседі. Иә, Абай атамыздың шығармаларын оқи отырып, өмірдің сан түрлі құбылыстарын және адамды тани түсесін, оның рухани мұрасы, адамзат үшін жол көрсететін бадаршамымыз, құнды қазынамыз. Осы орайда халқының руханияты мен мәдениетінің символына, адамзаттың алыбына баланған Абай атамыздың 30-шы қара сөзін назарларыңызға ұсынамыз. Қырқын мінсе қыр арылмайтұғын осы бір қырт мақтан деген бір мақтан бар. Сол неге керек, неге жарайды? Ол ар есті білмейді, намысты білмейді, кең толғау, үлкен ой жоқ, не балуандығы жоқ, не батырлығы жоқ, не адамдығы жоқ,
не ақылдылығы, арлылығы жоқ. Мойын бұрып қойып, ой тәңірай, қой шәрі, кімнен артық дейсің, кімнің басы кімнің қанжығасында жүр. Ол менің қазаныма ас салып беріп жүрме, мен онан сауын сауып отырмын ба деп бұлғақтап, немесе аяғаным жаным ба, ой енесін ұрайын, өліп кетпей неге керек. Азар болса атылып, я осы үшін айдалып кетсем де көнгенім ақ. Әйтеуір бір өлім бар ма деп қалшылдай тұғын кісі көп қой. Өздерін көріп жүрсіңдер. Осы айтқан сөз бойына лайық қазақ көрдіңдер ме? Өлімге шыдай тұғын қазақ көргенім жоқ. Өлімге шыдамаймын дегенде қазақ көргенім жоқ. Кеңірдегін ғана көрсетеді ау, қиылып қана қалайын деп. Егер осы сөз бойына лайық кісі көрінсе, ақылы жоқ болса да қайраты менен ақ, кісі айдындыратұғын адам болғаны ғой. Егер шынайғайды көргенде, кірер жерін табалмай тұғын дарақа. Жұртты осы сөзмен айдындырамын. Мына кәпірден кісі шошитұғын екен дегізіп айдындырайын деп айтып отырған құр домбыт басып олып, босқа қоқиып отырса соны не дейміз? Ай, құдай ай. Жанға мырзалық қылатұғын. Ердің жадағайдақ, сертке тұрғыштығы, малға мырзалығы, дүниені бір тиын есеп көрмейтұғын жомарттығы әртүрлі белгісі бойынша тұрмас беді. Ұялмас бетке талмас жақ береді деп, көп былжыраған арсыз, ұятсыздың бірі дағы. Телеарнаның төрінде жаңа күн бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Құрметті көрермен, бүгін Қызылорда облыстық тарихи-өлкетану музейінің ұйымдастыруымен Сахичан Айтбаев атындағы көркем сурет галереясында Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай Абайдың Жидебай Бөрәлі мемлекеттік тарихи-мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі қорында сақталған құнды экспонаттардан ұйымдастырылған Абай дана, Абай дара Қазақта атты көшпелі көрменің ашылу салтанаты болып өтті. Көрменің негізгі мақсаты көпшіліктің назарына ұлы тұлғаның өмірі мен шығармашылығына қатысты тарихи құжаттар мен архивтық деректер, құнды қолжазбалар, ақынның тұрмыста қолданған заттары, кітаптары мен фотосуреттерін ұсынып таныстыру. Құрметті сыр жұрты, естеріңізге сала кетейік, көшпелі көрме жұмысы біздің өңірімізде 1 наурызға дейін жалғасады. Сонымен қатар, құрметті көрермен, бүгін облыстық тарихи-өлкетану музейінде сағат кешкі 19:00-ден бастап музей түні басталатынын хабарлаймыз. Түнгі музейдің нендей қызықтары мен ерекшеліктері бар? Онда сіз қандай құнды деректер мен жәдігерлерді көре алатын боласыздар? Сондай-ақ жоғарыда айтып өткен аталмыш көрменің арқалаған жүгі қандай, халыққа жастарға берері не болмақ? Осы және өзге де сауалдарға студиямызға кеп жайғасқан меймандарымыз жауап беретін болады. Таныс болыңыздар, облыстық тарихи-өлкетану музейі экскурсиялық көпшілік бөлімінің меңгерушісі Эльзира Сахитжанова және Семей қаласы Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи-мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейінің ғылыми қызметкері Қуат Қиықбай. Қадірменді көрермен, студия қонақтарына қояр сауалдарыңыз немесе қосар ой пікірлеріңіз болса, бізбен байланысқа түсіңіздер. Тікелей эфир телефоны 279020, қала коды 7242. Бағдарламамыздың төріне, сыр еліне қош келдіңіздер. Енді, Қуат Қазиұлы, енді осы үлкен бастамалармен, құнды жәдігерлермен біздің сыр елімізге аяқ басып келіп жатсыздар. Осы Абай дана, Абай дара Қазақта атты көшпелі көрменің негізгі мақсатына тоқталып өтсеңіз, сыр елінен бастау алып жатыр екен. Енді, жалпы дәл қазір бізді тамашалап отырған қасиетті Қызылорда шежірелі сыр жұртшылығына армысыздар деп сәлем береміз. Бұл енді Хакім Абайдың 175 жылдық мерейтойы аясында білесіздер, қазір үлкен ауқымды дүниелер бастау алуда. Бұл Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы және де біздің еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының бастамасымен биыл осы 175 жылдықтың кең көлемде мерекелеу мерейтойы жаңағы жүзеге асыру мақсатында үлкен стартап жаңағы бағдарламасы жүзеге асып жатыр ғой. Осы деңгейде біз енді осы мақсатта осы орайда жылжымалы көрмелермен сыртқа шығуды бастадық. Міне осы жылдан бастап бүгін енді өзі қазынаға толы Қызылорда мен жаңағы ұлт қаймақтары ұлттың ұстыны болатын азаматтардың бір ордасы болған Семейдің тарихы болсын, тағдыры, қадірі, қасиеті о бастан егіз ғой. Сіздер жаңағы өткен ғасырда еліміздің астанасы болып, мәдениетіміздің руханиятын жаңағы өркендеуіне үлкен үлес қостыңыздар. Осында мысалы қаншама
тас түліктей талпынған қоғам қайраткерлерінің өсіп шығуына жетіліп шығуына айы лөз қостыңыздар. Сондықтан бұл келіп отырған көрме біздің осы Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейі мен Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық музейі арасындағы әдеби жаңағы ынтымақтастық шығармашылық байланысымыздың дәлелі деуге болады. Ал енді мақсатына келетін болсақ, бұл жылжымалы көрмелерде әрине ең бірінші мақсат ол Абайдың жаңағы өзінің өзі ұстаған, өзі тұтынған Абай алақанының табы қалған құнды жәдігерлерді сонау жаңағы қаншама мысалы шақырымдар, қаншама үлкен аралықтар бөліп жатса да, соны кәдімгі жақын келіп таныстыру. Бір ғана жәдігерді алып қарасаңыз да, оның тарихы, оның маңызы, оның ерекшелігі, өз басымдылығы бар да, басымдық беруге болады. Ал бүгін бұл көрмеде біз енді негізгі мақсат алып отырған жаңағы атауы, мысалы осы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы дегенмен, шын мәнінде өскелең ұрпақта өзіміздің қатарластарымыз, өзіміздің буынды, өзіміздің толқынды Абай мұрасымен сусындату. Дәріптеу. Иә, соны дәріптеу арқылы соларға жаңағы Абай еліміне, Абай ұлағатына, Абай мұрасымен сусындатсақ, Абай мұрасын жаңағы сусындауға соларға жақындатсақ, солар жаңағы Абайды оқуға, Абайды терең меңгеруге әсер етсек деген мақсат мүдде. Ал енді әрине мысалы бізге шет жақта көрме ұйымдастыру деген мысалы анау айтарлықтай қиыншылық тудырады шын мәнінде, бірақ бізде осы келіп отырған көрмеде өзіміздің әріптестеріміздің қолдауы, ол кісілердің ұйымдастыруға қол ұшын беруі, мұрындық болуы бізге үлкен күш берді. Мысалы осы бүгінгі енді осы көрмені ұйымдастыру мақсатында енді Елдира Нағашбайқызы мысалы қасымда отыр, ол кісімен енді осы біз бір ай көлемінде болыпты, осы көрме қалай өткіземіз, қандай жәдігерлер әкелсек болады, осы жәдігерлерді әкеудегі тіпті айтатын сөзіміз болсын, оның жаңағы маңызына, барлығына біз бүге шігесіне дейін талдап, талқылап, тығыз байланыста жұмыс жасадық деп айтқымыз келеді. Енді мынау Салихитдин Айтбаев атындағы көркем сурет галереясында орналасқан көрмеге жалпы ұлы ақын Абай Құнанбаев жайлы жылдар бедеріндегі оның тарихи деректер болсын, оның тұтынған заттары, суреттер, сыйлықтар және де тағы басқа Абай туралы қандай да бір мағлұмат беретін көрмеге келушілер таныса алатын мағлұмат Абай туралы. Енді біз осы көрменің ашылуынан осы сыр жұртшылығы Қызылорда қаласының тұрғындары мен қонақтары ең алдымен 1933 жылы латын графикасымен Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің бастамасымен осы Қызылорда қаласында Қазақстан баспасынан жарық көрген Абайдың тұңғыш толық жинағымен таныса алады. Тұңғыш толық жинағы дегеніміз бұл Абайдың жаңағы дүниеден қайтқаннан кейін Абайдың тұңғыш өлеңдер жинағы Санкт-Петербург қаласында 1909 жылы жарық көрсе, сосын Ташкент, Қазан қалаларында 1922 жылдары жарық көрген. Ал бірақ онда жаңағы Абайдың бір қатар өлеңдері, жаңағы ішінара біраз өлеңдерінің барлығы жаңағы енбей қалған болатын. Неге десеңіздер, онда жаңағы эпиграммалары, қара сөздері, ол енді Абайдың ой толғамдары ретінде мысалы енгізбеген. Сосын поэмаларының жаңағы текстологиялық қателіктері, тағы да басқа бір кемшіліктері болғандықтан ол енбей қалған. Ал бірақ мына Қызылорда қаласынан жарық көріп отырған, ол былай айтқан кезде 33 жыл, ол да үлкен тарихи оқиға болып отыр ғой. Ол біз оған маңыз беріп отырғанбыз, бұл тұңғыш қазақ даласында жарық көрген Абайдың жинағы да, былай айтқан кезде тұңғыш толық жинағы болып отыр да. Осы қазақ даласында, бұл кәдімгідей Қызылорда қаласында Қазақстан деген баспадан жарық көріп отыр. Соның ішінде сыр елінде. Сондықтан біз осы бір дүниеге үлкен акцент бергіміз келеді. Мән береміз осыған, акцент бүкіл назарымызды барлығын осы бір дүниеге, осы бір құнды кітапқа беріп отырмыз да. Бұнда бұл кітап осы Қызылорда қаласында енді өткен ғасырдың жаңағы 30-шы жылдары, сол 33 жылы, сонда 6000 таралыммен жарық көрген екен. Алғы сөзін жазған Тайыр Жароғылы, одан кейін Ілияс Есенберлиннің, Мұхтар Әуезовтің Абайдың туысы мен өмірі хақында ғылыми мақаласы бар. Сосын тағы бір ерекшелігі, сол латын графикасымен жарық көрген сол кітапта Абай туралы тұңғыш естеліктер жарияланды. Ол жаңағы Абайдың 25 жыл жолдасы болған, досы болған Көкбай Жанатайұлының естелігі болса, сосын Абайдың өзінің ұлы
Мұхтар Әуезовтің өтініші бойынша Тұрағұл Абайұлы әкесі өзінің әкем Абай туралы деген естелік дайындап берген болатын. Енді сондықтан енді біз осы бір дүниемен сол жаңағы кітапқа маңыз бере, соған акцент бере, сонымен бастап отырсақ, одан кейін тағы да бір бұл көрменің ерекшелігі Абай алақанының табы қалған жәдігерлердің келуі. Бұлар кәдімгі Абайдың ері, Абайдың 1885 жылы өзінің оқымысты орыс досы Нифонт Иванович Долгополов арқылы тарихи өлке, Семейдің тарихи өлкетану музейіне тапсырған жәдігерлері, жаңағы аса таяқ, сыбызғы, дауылпасынды біраз дүниелерді әкеп отырмыз. Кісе белбеу бар солардың ішінде. Сосын біз мынау көрменің мазмұнына сай этнографиялық бұйымдар да келіп отыр. Бұлар жаңағы Абайдың жаңағы тоғызқұмалақ тақтасы, сосын мынау дауылпасынды қазақтың мынау орамал аспаптары, музыкалық аспаптар, көне музыкалық аспаптардың бірі. Сонымен бірге Абай Құнанбайұлы білім алған Семей қаласындағы Ахмет Риза мешіт медресесінің кітаптары келіп отыр. Бұлар араб, парсы, түрік, татар тілдеріндегі, шағатай тілдеріндегі кітаптар. Енді біз Абай оқыған мешіт медресе дегенде Абайдың жаңағы ол діни сауатын ғана ашты деп мән беріп қалуымыз мүмкін де. Енді мысалы адамға өзі мешіт медресе деген кезде діни сауатын ашты деген сыңайда болуы мүмкін. Ал бірақ оның түптеп жаңағы тереңдей түссеңіз, анау осы біз әкеп отырған сыр еліне мынау қасиетті Қызылорда жұртшылығы үшін арнайы әкеп отырған осы кітаптарды қарасаңыз, жаңағы географиялық сөздік бар мұның ішінде. Мұның ішінде арабтың жаңағы төменгі сыныптар, араб тіліндегі жаңағы төмен сынып оқушыларына арналған оқулықтар бар, прозалық туындылар, бұның сосын жаңағы поэзиялық туындылар, мынау парсы араб ақындарының өлеңдеріне талдау жасалған үлкен жаңағы әдеби шығармалардың барлығын осы кітаптармен танысуға болады да. Діннен бөлек білім көкжиегі. Иә, білім көкжиегі. Мынау географиялық жаңағы парсы тілінде географиялық сөздікті айттық. Бұл мешіт медреседе жүргенде Абай тек қана діни сауатын ғана ашқан жоқ. Ол мына бүгінгі күндегі біздің мектеп бағдарламасындағы мысалы сабақтар бар. Биологияңыз болсын, жаңағы жағрафияны айттық, тарих мынау есеп дейді, соның барлығын сол жерде мына соның барлығы сол мешіт медресе қабырғасында жүргенде оқыған. Сосын бұл Абайдара қазақта көрме, жылжымалы көрмесінде қызығушылық танытқан жаңағы көрермен Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық музейінің баспа өнімдерімен таныса алады. Бұлардың тағы да бір ерекшелігін айтайық, бұлар бүгінгі күндегі Абайтану ғылымының, Абайтану саласының жаңағы дамуына үлкен бір үлес қосып, серпіліс қосып отырған кейінгі буын. Мысалы біздің толқындағы балалардың жаңағы Абайға қатысты ғылыми танымдық мақалалардың барлығына, иә, солармен, зерттеулермен, ғылыми мақалалармен осы көрмеден танысуға мүмкіндік алып отыр. Ал енді осы экспозицияға қанша жәдігерлер қойылды, және де сол жәдігерлердің барлығына дерлік анықтама беріліп, тарихи зерттеулер жасалған ба? Иә, олардың барлығына жаңағы сөзіміздің мынау жоғарыда айтып өттік қой, атап өткендей, бұл енді жүзге тарта жәдігер болса, соның жаңағы Абайға қатыстысы, оның тек қана Абайға ғана емес, мысалы жаңағы Абайдың ақындық дәстүрін дәріптеуші шәкірттері бар, ұлы тұлғаларымыз, Көкбай Жанатайұлы болсын, Әлмағамбет Қапсәлемұлы, соларға қатысты деректердің барлығын осы көрмеде қамтуға тырыстық. Бізде енді жаңа осы сөзімізде атап өткеннен бөлек мынау жәдігерлердің бөлек кітаптар бар, фотосуреттер, архивтік құжаттардан бөлек мұнда бізде мынау арнайы әкеліп отырған ақпараттық тақталарымыз бар. Мысалы соның ішінде де біздің Абай музейінің филиалдарымен танысуға да болады. Сосын бізде енді қазір бүгінгі күнде енді 8 бірдей бөлім жұмыс жасап жатқан болса, олардың барлығы да Абайдың өмірі мен шығармашылығын, Абай өскен ортаны, Абайдың айналасын насихаттауда, ұлттың жаңағы руханиятын, ұлттың мәдениетін насихаттауға үлкен бір үлес қосып отырған мәдениет ошақтары мен жаңағы мағлұмат беретін дүниелер болып отыр. Енді мына көшпелі көрмеде қанша экскурсовод және де ғылыми қызметкерлер жұмыс жасайды? Енді бұл осы келген бетінде енді мен және қасымда бір ғана көмекшімен екі адам ғана келіп отырсақ, бірақ біз алдын ала өзіміздің арнайы келісімімізбен жүргізілген жұмыс болғандықтан бұны енді біз бұны құрғаннан кейін өзіміздің елге басқа жұмыстарымызбен мысалы жүретін болсақ, енді бұл бүгінгі күнде осы Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері таныстыратын болады. Иә, ол кісілер қазір танысты. Өздеріне мысалы түсініксіз, ұғынықсыз жерлер болса, өзіміз сұрақ жауап алмасып дегенде еркін әңгімелесіп жаңағы
қандай нәрселерге тоқталуға болады, қандай нәрселерді қамтып айтуға болады деген сияқты нәрселерді біз ақылдасып қазір жұмыс жасатымыз. Сен бұл былай айтқан кезде Сыр елінің жұртшылығына бүгін енді ашылуында біз қатысқанмен ертеңгі күндері 1 наурызға дейін осы Қызылорда облыстық тарихи өлкенің музейінің басшылығы және сол қызметкерлердің ұйымдастыруымен жүргізілетін болады. Жалпы сандық жүйеге қатысты әрбір жәдігердің маңдайшасына сол туралы толық мағлұмат беретін арнайы QR кодтар жабыстырылған ба? Осы бүгінгі бұл енді бұл жылжымалы көрме болғандықтан біз енді ол дүниені қамти алмадық. Ал негізгі бұл өзіміздің тұрғылықты мына Абай музейінде ол енді бар арнайы QR кодтармен. Ал енді жылжымалы көрмелерде біз ол дүниелерді аса қамти алмадық. Енді 1 наурызға дейін осы тұрғындарға таныстырылатын көрменің бағдарламасына тоқталып өтсеңіздер. Халыққа арналған осы бағдарламаның негізгі мақсаты деген секілді. Енді ол жөнде Елжара Нағашыбайқызы. Біз енді қазіргі таңда осы Жидебай Бөрілі Қорық музейімен бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Осы бүгінгі күні бұған дейін де әдістемелік жазылымдарын алып түгел қарап оқып шықтық. Әрине Абай тек қана Семейге немесе басқа бір облысқа ғана емес, Абай бүтін қазақ халқына ортақ тұлға. Сондықтан әрі қарайғы көрменің экскурсиясын біздің қызметкерлер алып кетеді. Халыққа күнделікті таңертеңгі сағат 7-ден 9-дан кешкі сағат 7-ге дейінгі аралықта халыққа келіп қазықтайым, тамашалайым деушілерге халыққа түгел экскурсиясы жасалады. Енді жалпы көрмеге қойылған жәдігерлерді түгел анықтама беріледі. Ол жөнінде енді өзіміз қазір дайындық үстіндеміз. Бүгінгі күні дайынбыз деуге болады. Ертеңгі, таңертеңгі көрменің әрі қарайғы экскурсиясын біз өзіміз алып жалғастырып кетеміз. Арнайы таныстыратын мамандар жеткілікті. Арнайы таныстыратын мамандар бізде жеткілікті. Экскурсоводтарымыз бар орыс тілінде, ағылшын тілінде және қазақ тілінде. Жалпы мына көшпелі көрме Сыр өңірінде ғана бола ма, әлде ауыл аймақтарға да жол тартады ма? Бұл кісілер әрі қарай Ақтөбе облысына жылжиды. Әрине бізден әрі қарай 1 наурыздан әрі бұл кісілердің жолы Ақтөбе өлкесіне. Біз 5 наурызда сол Ақтөбе облысында ашуды жоспарлап отырмыз. Бұл бұған дейін енді біз енді нақты осы жәдігерлер деп айтпайық. Біз мысалы осы Абай музейінен бүгінгі күнде 3 жылжымалы көрме 3 тарапқа кетті. Олар жаңағы Павлодар облысы, Астана қаласы, одан кейін міне осы тарапқа қарай, мына оңтүстікке қарай. Енді біз оңтүстік болған кезде енді біз бүгінгі күні мысалы Қызылордада ашып отырсақ, енді 10 күннің мұғдарында біз енді 15 күн ғой жалпы алған кезде, сондықтан біз 5 наурызда осы көрмемен Ақтөбе қаласында ашуды жоспарлап отырмыз. Бұл Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінде тағы да. Демек әр көрменің өзіндік жәдігерлері әртүрлі ма? Жоқ, әртүрлі болған кезде бұл негізгі мазмұн бірі бұл жерде. Мысалы жаңағы өздеріңізге айтып өткендей, біз 3 бөлім деп айтатын болсақ, оның нақты жаңағы 1 бөлімі бұл Абай тапсырған жәдігерлер, Абай алақанын табы қалған жәдігерлер. 2-ші бұл Абай білім алған Ахмет Риза мешіт медресесіндегі құнды кітаптар туралы мағлұмат беру. 3-ші біздің Абай музейінің қорындағы этнографиялық құнды жәдігерлер туралы және музейдің баспа өнімдері туралы ақпараттар беру. Сонда біз осы мазмұнда міне осы 3 бөлім бойынша жаңағы әр жерлерге шығып жүрміз де, мысалы облыстарға. Бұл бұған дейін жаңағы дәл осындай көрме Нұрсұлтан қаласында, Павлодарда, Алматыда, сонымен бөлек Қостанай облысы Атбасарда болды. Ал енді Елжара ханым, осы музей түні акциясы біздің осы аймағымызға қарайтын елді мекендер, басқа облыстардан бөлек аудандарымыздағы музейлерде ұйымдастырылады ма? Әрине ұйымдастырылады. Мынау енді озған ел тарихын таспен жазады деген жақсы сөз бар қазақта. Енді осынау бір жақсы сөзді біздің қазіргі таңда музейлеріміз айғақтап тұрғандай, ұлтымыздың бүкіл тарихын сөйлетіп, қазіргі таңда жаныңа рухани азық беретін музейлердің қоғамдағы ерін орны ерекше. Енді осы бағытта біз енді биылғы жылдың жаңа парағын ерекше жақсы жағымды жаңалықтармен ашып отырмыз. Биылғы жыл өздеріңізге белгілі, ерекше атаулы мерейтойлар жылы десек болады. Осыған байланысты біз енді
барлық датылы музейдің музейсінің жоспарлы жұмыстарымен бірге облыстық республикалық жұмыстар қазір жүзеге асуда, қарқынды жүзеге асуда. Енді осылардың бірі осы жақында ғана музей түніне қазір тоқталсақ, мен музейдің жұмысына байланысты. Жақында ғана біз биылғы жылғы мерейтойларға байланысты Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына әл-Фарабидің әлемнің екінші ұстазы атанған әл-Фарабидің 1150 жылдығына және сондай-ақ ұлы жеңіс Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты көркем сурет галереясында қанат жайған руханият атты керемет көрме жасадық. Енді бұл көрме жергілікті қылғалам шеберлері бар. Біздегі өте елге танымал сол жергілікті қылғалам шеберлерінің туындыларынан, қайталанбайтын туындыларынан көрме жасалды және сондай-ақ музей қорындағы этнографиялық бұйымдардан. Енді осы көрме төрінен орын алған бір ерекше жәдігер бар. Ол әрине айтпаса болмайды, болды әрине бұл Абай Құнанбайұлына қатысты. Мынау омбы облыстық мемлекеттік архивінен табылған қазіргі кезде Абай Құнанбайұлының бұрын ешқандай еңбегіне енбеген жаңа закон деген өлең табылып отыр. Сонымен бірге Абай Құнанбайұлының Қозы көрпеш баянғыз поэмасы, сондай-ақ мынау Құнанбай Өскенбайұлының ісі атты материалдар. Бұл әрине көшірме. Бұл қазіргі таңда осы материалдардың барлығын біздің жергілікті ғалым, түркітанушы, ақын Серікбай Қосановты сүйемелдеумен келіп отыр. Яғни осы материалдардың барлығының көшірмесін бізге осы жергілікті ғалым, түркітанушы Серікбай Қосанов әкеліп тапсырды. Қазіргі таңда осы материалдардың барлығы біздің музей қорына қабылданып жатыр. Енді сонымен қоса мынау ұлы жеңістің 75 жылдығына орай біз енді мынау соғыс ардагері Ыдырыс Халифтің түгел құжаттарын марапаттарын, наградаларын, ұстанған тұтынған заттарын баласы арқылы музей қорына қабылдадық. Және сонымен бірге осы жеңістің 75 жылдығының аясында мынау шиелілік Жүсіп Базар Мұхаметтің елге жазған майданнан хаттары бар екен. Осы хаттарды мынау туысы Райхан Жүсіпова әкеліп тапсырды. Бұл да музей қорына қабылданды. Енді айта берсек, осындай жұмыстарымыз өте көп. Енді ал енді музей түніне тоқтайтын болсақ, енді бұл былтырғы жылдан бастау алған музей түні мәдени мерекелік шарасы. Бұл енді былтырғы жылы Қазақстан Республикасы спорт және мәдениет және спорт министрлігінің бастамасымен басталған болатын. Бізде енді бүгінгі түні бізде 6-шы рет ұйымдастырылғалы отыр. Әр кезеңдегі өтуі әр жұма, әр айдың 3-ші жұмасында ұйымдастырылады. Бүгін міне 3-ші жұмасына келіп тұр осы айдың. Әр кезеңде әртүрлі ғажайып керемет музейдің тынысымен таныса алады келген көрермендер. Бізде сіздің сұрағыңызға жауап беріп кететін болсам, бізде аудандық филиалдар бар. Облыстық музейдің филиалдары, аудан музейлері. Барлық аудан музейлерінде осы музей түні мерекелік шарасы акциясы қамтылған. Қазіргі таңда Сырдария аудандық тарихи-өлкетану музейінде, Шиелі аудандық тарихи-өлкетану музейінде, Жаңақорғанда өтті, Қазалыдағы Ғани Мұратбаев атындағы мемориалдық музейде өтті. Енді әрі қарай да бұл жалғаса береді, тоқтамайды. Яғни бұл музейлер шеруі акциясы аясында ұйымдастырылатын, мынау халықты бір мүддеге топтастыратын үлкен жоба десек болады. Бұл енді қазіргі таңда музей тек қана мәдени ағарту, білім ағарту ошағы деп қарамау керек. Музейге келген адам мәдени бір демалыс өзіне сыйлау керек. Сондықтан да көпшілікке мәдени рухани демалыс сыйлауға шақыратын жоба бұл акция. Сондықтан бүгінгі түнгі музей түні жобасында бұл кешегі өткен айдың жобасынан өте ерекше. Музейдің ғажайып әлемі деп аталатын бүгінгі жобаның аты. Бұнда енді ерекшелігі анимациялық мультфильмдер көрсетіледі бүгін. Ертегілер музейде деп аталатын. Сонымен бірге майданнан келген хаттардың легі, яғни көрмесі ұйымдастырылады. Өркениет шежіресі деп аталатын кітаптар көрмесі. Мынау ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды деп аталатын көрсетілімдер, театрландырылған көрсетілімдер. Жалпы енді музей бізде 7-ден басталады, кешкі түнгі 2-ге дейін жалғасады. Тіпті кейде өзім енді талай көзім куә болып жүрмін, түнгі сағат 2-ден өте де жауып жатқан кезде келетін қонақтарымыз бар. Енді көп адам қазір музейді түсінді. Бұрынғыдай музей жабық тұрмайды, немесе тынымсыз күнделікті бір күніміз бір күнімізден өзгеше біздің. Күнде қызықты ақпарат беріліп отырады. Күнде қызықты ақпарат беріледі. Енді осы бүгінгі күн айтып кетсек болады. Музейдің жанынан бірнеше жыл бұрын құрылған Мирас деген клуб бар. Мирас үйірмесі. Бұнда біздің қала мектептері және студенттердің жоғарғы педагогикалық колледж бар, Мәншүк Мәметов атындағы. Соның студенттері сол колледждің, тағы сондай студенттердің қатысуымен сол Мирас клубының мүшелері бұлар. Бүгінгі таңда осы неше рет музей түні қанша рет болды, сонша рет осы еріктілер, биылғы еріктілер жылына орай олар тегін экскурсиялар жүргізеді.
келіп келген қонақтарға. Бүгінде дәл сондай сол тегін экскурсиялар жалғасады. Түсінікті. Жалпы құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Тағы да бүгін кешкі сағат 19:00-де облыстық тарихи-өлкетану музейінде түнгі музей акциясы ұйымдастырылады. Келіңіздер, өздеріңізге рухани кеш сыйлаңыздар, рухани азықтаныңыздар. Жалпы енді Қуат мырза, Абай мұрасы біздің ұлт болып бірлесуімізге, ел болып дамуымызға септігін тигізетін, жол ашатын біздің қастерлі құндылығымыз. Енді осы орайда биылғы 75 жылдық қазақ халқы үшін мерейлі мерейтой қарсаңында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан атты өзінің мақаласын жариялады. Бұл идеологиялық құжат туралы енді сіздің де бір ойыңызды біліп өтсек. Енді бұл өздеріңіз білесіздер, бұл мақалада енді Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық музейінің ғылыми құрамы, сонымен одан бөлек енді біздің осы Абай музейіне өте жаңағы тығыз байланыста, шығармашылық байланыста жұмыс атқарып жүрген мынау Абай танушылармен Семей қаласындағы зиялы қауым өкілдерімен үлкен талқылау болды. Енді бұл мақалада өздеріңіз көріп отырсыздар, бұл Абай музей жаңағы мынау Абай музейін осы заманға сай қайта жаңғырту жұмыстары, одан бөлек жаңағы мынау тарихи орталық ретінде жұмыс істеу, және Елзира ханым өзінің сөзінде атап өткендей, бұл музей деген мысалы біз бұрынғы түсінікпен болсын, бұны енді рухани бір зерде орталық ретінде қарасақ, қазір енді мысалы тәрбиеңізге болсын, қай жағынан мысалы жалпы Абайдың өзі, Абай шығармасы, Абай мұрасы, Абайдың әдеби мұрасының өзі мысалы бұл тәрбие құралы ретінде де пайдаланылды да кім-кімге де. Кез келген бір орта жастағы адам болсын, өзіңді тәрбиелеуге болсын, өзіңмен өзің күресуге болсын, хақты тануға болсын, барлығына да Абай мұрасы, Абай шығармашылығы көптеп көмек береді, бағыт береді. Одан енді осы жаңағы сіз айтып өткен аталған мақалағыдағыдай бұл Абай музейі ғана емес, бұл жерде жаңағы өздеріңіз білесіздер, 93 жылдан бері қайта шыға бастаған Абай журналы туралы да жаңағы айтылды. Бұнда Абай журналы дегенде мысалы Абай музейінің бір ерекшелігі бұл 1940 жылы қандай да бір тұлғаға арналған тұлғалық тұңғыш музей де бұл. Ал сол музей, ал Абай есімі 1918 жылы тұңғыш жаңағы Жүсіпбек Аймауытов пен Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің бастамасымен Абай журналы шыға бастады. Енді бұны да қарап болсаңыз, бұл да бір қандай да бір тұлғаға арналған тұңғыш журналды, Абай журналы. Оның алдында жаңағы Таң журналы болды, тағы да басқа журналдар болды, бірақ Абай журналының жаңағы тарихы, оның мысалы маңызы болсын, ол кездегі жарияланып отырған қоғамдық мақалалар, саяси көзқарастағы мақалалардың барлығын алып қарасаңыз, біздің мынау бір атана халық ретінде күн кешіп жатқан қазақтың сол кездегі ахуалы болатын да, ал осы дүниені мысалы бұл 93 жылдан бастап қайтадан жарық көре бастаған журналға енді қайтадан бір тағы да бір дем салу керек та. Бұған жаңағы шетелдік тұрақты авторларды табу, одан бөлек бұны жаңағы бір қалалық облыстық деңгейде қалып қойған журналды жаңағы үлкен республика көлемінде шығаруда, ол мынандай нәрсе ғой, бізді жаңа айтып отырмыз ғой, мысалы қаншама алыс жатқан шақырымдар, қаншама күн түн жүреміз, мысалы аралық мысалы көп болғанмен өзі Қызылорда мен Семейдің арасы 2 күндік жол болса да бізді біріктіретін Абай да. Біз сол дүниеге қуанамыз. Бағана мынау көрменің ашылуында тұрмыз, сол кезде де мынау осындағы жаңағы жергілікті билік өкілдерінде жүрген азаматтар, шығыс қазақ мынау Қызылорда облыстық әкімдігіндегі басшылардың барлығы да келіп қатысты да. Ол айтып отырғанымыз мына нақты мысалы Абай көрмесі ашылды, Абай көрмесінің ашылуы өтті деген ғана сөз емес, оларға шын мәнінде Абайды тануға деген, Абайға, Абайды білуге деген құштарлықтың бары қуантты да бізді. Ол сырт көз сыншы ғой, енді біз жарайды енді бір күн қонақпыз, бір күн екі күнде кетерміз, бірақ десе де келген кезде көңіл тоғаятын, көңіл семіртетін нәрсе сол ғой. Сіздердің мынау Абайды білуге деген құштарлықтарыңыз. Ал енді жаңа мына журналды айтып отырмыз, мына журналды осы ойды түйіндейтін болсақ, мұнда жаңағы абайтанушылар тек қана Семейде, тек қана шығыста немесе Алматы мен Астанада ғана емес қой, абайтанушы деген әркім Абайды өзінше таниды да. Абайды өзінше тануға талпынады, ол керекті нәрсе.
оны жанагы айттык бир жанагы абайтанушумуз жай бир жеке тулга ретинде бул жанагы өзүңдү тааууга көмөктөшсө, одан бөлөк тереңдей берсеңиз шын мааниде абайтануу болуп чыгасыз да. Сондуктан биз осу сол журналдын жанагы жумушу жандануу аркылуу биз осу оңтүстүктөгү абайтануучуларды, башка мына батыстагы абайтануучулардын эңгектерин камтысак, аларды жанагы көптүн талкысына салсак, осы абай журналын жанагы жарыялап, сууну жандандыруу аркылуу деген оюбуз бар да. Сапар чеккендей кылып сезим калдырат. Иә, иә. Бул мисалы биз мисалы күндө көрүп жүргөн биз байкай бермейтин дүйнөнү бир барганда мисалы Элзира Нагашбаевабыз байкоо мүмкүн Жидебай жерине бар. Бул кисини энди кишелбер жакын таанысып эң билип жатмын. Бул киси бир шабыттанып абайга да жыр жаукарларын арнаган экен. Көрдүңүз бе? Сондуктан бул баганада биздин үлкөн бир апамыз чыгып жанагы лебизин билдирип жатты көрменин ачылуу кезинде. Иә. Сондуктан энди бул абай мурасы дегенде жанагы мисалы негизги макаланын идеясы да сол го. Бул мисалы багдарламалык макала, иә, анын барлыгы мисалы жүзөгө асыратын болсок, анау абай тануу әлемі, абайтану ғылымы үлкен бір деңгейге көтеріледі де, біз жаңаша тани бастаймыз. Одан кейін мынандай да бір нәрсе бар. Абай енді жаңағы абайды танып болдық емес пе деген. Абайды танып болды, иә. Ал шын мәнінде абай шығармасына, абайдың қара сөздеріне, абайдың ұлағатына тереңдеген сайын шын мәнінде біз тани алмай жүрген, біз ұға алмай жүрген дүниелердің, иә, қыры, сыры әлі көп екенін ұғасыз, иә. Ашыла берет, ол әр күннің, әр айдың, әр жылдың өз еншісіндегі бір жаңалықтар ғой шын мәнінде. Енді Семей өңірі осы қазақ тарихындағы киелі өлкелердің бірі. Енді Мұхтар Әуезовтің, сонымен қатар Абайдың, Шәкәрімнің кіндік қаны тамған жері. Дегелі осы мемлекет басшысы Семей қаласын тарихи орталықтарға айналдыру керектігін тапсырған болатын. Бұл турасында президенттің тапсырмасы бойынша қандай жұмыстар атқарылды? Енді атқарылды болғанда бұл енді бүгінгі күндегі енді бір жоспарлы дүние болып тұр ғой. Ал енді негізгі 175 жылдық аясында бізде мына музейді қайта жаңғырту жұмыстары қолға алынып отыр. Енді оны сіздер білесіздер. Бұл ол кезде осы біздің осы енді қазір осы біз отырған елден, біз отырған осы өлкедегі азаматтар барды, көрді, мысалы қандай әсерде болды, бірақ біз енді кейінгі мынау заманауи көзқараста, мынау жаһандық дәуірде өмір сүріп жатқаннан кейін сол бір абай мұрасын жаңаша танытсақ, жаңа сіздер айтқан мысалы сандық форматта болсын, сосын жаңағы 3D форматы болсын, осының барлығында абай мұрасын ол мынандай нәрсе ғой, біз орта жастағылар, біздің буынға болсын мысалы, біз иә абайды тану, абайдың сөзі арқылы жаңағы бізге әсер ететін шығар, ал шын мәнінде абайды оқымаған, абайды көрмеген, абайды білмеген адам ең бірінші келген кезде оған ең бірінші әсер ету керек те. Сондықтан сол бір ақ деп адамға анау әсер ететіндей біраз дүниелер, жаңаша дүниелер әкелсек, соларды жасасақ деген жұмыстар бар жоспарда. Енді бұл осы 175 жылдық аясында іске асатын үлкен жоба, жоспар болып отыр. Одан бөлек бізде сіздер білесіздер, мынау Абайдың соңғы өмірінің жылдары өткен Жидебай қыстауы болса, сол Жидебайда Абайдың өзінің музей үйі бар. Бұл Абай өзі тұрған Абайдың қыстағы, сонда өзінің жобасымен, өзінің айтуы бойынша, өзінің ұйымдастыруымен, өзінің бастамасы бойынша салынған үй. Соны жаңағы мынау заманға сай қайта жаңғырту, жасақтау жұмыстары, олар жаңағы ақпараттық киоскілер дейді, тағы да басқа инновациялық жаңағы технологиялармен жарақтандыру сияқты жоспарлардың барлығы біздің жаңағы күнделікті бір жұмысымызда еніп отыр. Енді қазір біз өзіміздің өз тарапымыздан жасалу керек, өз тарапымыздан жүргізілу керек негізгі жұмыстардың барлығын өткіздік. Бұл жаңағы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тікелей қолдауымен, сол кісілердің бастамасымен, басшылығымен іске асатын дүние болып отыр. Енді уақыттың еншісінде қалған дүние. Енді мына бізді тамашалап отырған қадірменді көрермендерімізді құнды мағлұматтарға толы көшпелі көрмеге және де түнгі музейге шақырамын десеңіздер, мархабат. Құрметті қызылордалықтар және қала қонақтары, бүгінгі музей түні мәдени мерекелік шарасын келіп тамашалаңыздар, қызықтан құр қалмаңыздар. Біз сіздерді күтеміз, музейдің ғажайып әлемі сіздерді тосады. Енді
бір жалпылама бір толық айтайын. Енді біз кеше музейде болдық, Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейінде. Әсері тіптен бөлек. Біз қайта жаңғырту жұмыстарына тоқтайық деген ойда жүргеннен кейін ба, әсері тіптен бөлек болды. Енді мысалы анау қай залды алып қараңыз, барлығында мысалы анау сіздерде ғана бөлінетін негізгі бөлімдер бар еді ғой. Соны мысалы әсер еткен маған бірінші қабатта, археология, бірінші қабаттағы археология, сондағы анау жаңағы панорамалар, 3D көріністер, диорамалар, солардың барлығы да мен енді мысалы сырттан келген адам, мен кеше ғана келдім, мен енді бүгін қонақ емес шығар, мен кеше қонақ болдым, көрдім ғой бәрін. Бірақ сонда маған керемет әсер етеді. Қасымызда өзіміздің әріптесіміз бар. Екеуміз көрдік, таң қалдық. Сондықтан мен ойлаймын, енді бүгін музей түні тамаша өтуге тиіс. Себебі жаңағы анандай бір рухқа толы, мәдениетке толы бір қабырға шын мәнінде жаңағы табалдырықтан аттаған бетте кіргеннен бастап адамға әсер етуі тіптен бөлек дүниеде. Сондықтан енді оны көргенде арманда, көрмегенде арманда болайын деп тұр ғой. Біз енді дәп біз сол бір жақсы сәтке келіп отырғанымызда, былайша айтқанда біз өзіміз де қуанып отырмыз да. Сондықтан енді қадірлі Қызылорда қаласының тұрғындары және қонақтары, енді біздің сонау шығыстан арнайы келіп отырған көрмеге, мынау Абайдың 175 жылдық мерейтойына арналған жылжымалы көрмеге келіңіздер, қатысыңыздар, көріңіздер. Сіздер үшін енді біз енді өзіміз жол жүріп кетсек те, біз үшін үздіксіз екі аяғынан тік тұрып қызмет көрсететін біздің әріптестеріміз бар. Сондықтан ол кісілерде жаңағы тағы да басқа бір туындап жатқан сұрақтарыңыз болса, ол кісілер арқылы бізбен хабарласса деп айтқымыз келеді. Тіпті болмаса ол жәдігерлер жаңағы Абайды тануға, Абай мұрасын білуге аздық етіп жататын болса, онда Абай жүрген жерді басуға, Абай жұтқан саф ауаны жұтуға шақырамыз барлық Қызылорда халқын. Осыған қосымша айтып кетуге болады. Бізде мынау Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің арнайы 2017 жылғы 19 мамырдағы 142 бұйрығы бар. Бұл бұйрықта мәдениет объектілеріне қолжетімдікті арттыру туралы шешім бұйрығы бар. Міне осы бұйрыққа сәйкес біз музей әр айдың 3-ші жексенбісінде барлық санаттағы азаматтар үшін тегін ашық есік күні болады. Ал 4-ші жексенбісінде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, ал енді оқушылар үшін каникул күндері біздің музейдің есігі айқара ашық. Бұл күндері музей сіздерге тегін экскурсиялар жүргізеді және сіздер тегін кіре аласыздар. Қосымша ақпараттандыруға болады. Бағдарламамыздың төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Аман сау болыңыздар. Сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар. Самал жересер, қандай көркем еді. Береке бірлігім, шаттығым бар мұнда. Тынығып көк көлем, көк майса шалғынға. Ойнақсам жүргінді әжімнің алдында. Өзіңе еркелетім. Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан.
сағыста. Мен сені сүйемін, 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 Қазақста. Мен сені сүйемін, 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 Қазақста. Арнаның тікелей эфирінде ақпаратты таңдық жаңа күн бағдарламасы. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Қадірменді көрермен, қазіргі таңда психология термині, психология ғылыми баршамызға етене таныс. Негізінен психологиялық ғылыми білімдердің негізі тарихының бастауы сонау ежелгі грек философы Аристотельден бастау алады. Сол уақыттан бастап адамзат баласы үшін бұл ғылымның маңызы орасан. Себебі бұл ғылым арқылы адамның жан дүниесін зерттеп қана қоймай, қоғамда өз орнын қалыптастыруына ықпал жасайды. Ал психологиялық кәсіби білім бар, және психология төңірегінде зерттеулер жүргізетін немесе қызмет ететін маман ол психолог. Қазіргі таңда психолог мамандарына деген сұраныс күн санап артып келеді. Дегенмен де көрермен, психолог мамандардың адамдарға көмек бере алмайтын кездерден болады екен. Олар қандай жағдайда көмек бере алмайтынын білу үшін келесі бейнематериалға кезек береміз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздерге қай жағдайда психолог сізге кеңес, көмек бере алмайды, сол жайында біз айтатын боламыз. Ең алдымен өзгелерді, сіздің жақындарыңызды өзгерту. Психологқа келетін көп адамдар менің енем менімен ұрса береді, маған жақаласады, күйеуім көп ақша таппайды, бастығым үнемі мені келемеждейді, мені сынайды, мен жасаған дүниелерін ұнатпайды, осы адамдарды өзгерту беруін сұрайды. Алайда айтқымыз келетіні, психолог сіздің жақындарыңызды ешқалай өзгерте алмайды. Ол тек қана сіздің ойыңызды, ол адамға деген көзқарасыңызды өзгертуі мүмкін. Сол арқылы сіздің бұл адамдармен қарым-қатынасыңыз жақсаруға септігін тигізуі мүмкін. Келесі жағдай бұл таңдау жасау, яғни психологқа келіп көп адамдар мен жолдасыммен ажырасайын ба, әлде оның ұрып соққанына төтеп беріп тұра берейін ба, мен осы жұмысты таңдайын ба, әлде мына жұмысты таңдайын ба, мен мамандыққа түсейін ба, әлде мына мамандыққа түсейін ба деген сияқты таңдау жасауда кеңес сұрап келеді. Бұл жағдайда айтқымыз келеді, сіздерге нақты шешімді былай жасасаңыз дұрыс деп ешқашан сізге психолог айтпайды. Керісінше, сіздің өзіңіздің дұрыс шешім қабылдауыңызға сұрақ қою арқылы, бағыт беру арқылы осы шешімді қабылдауға ықпалын тигізетін болады. Келесі айтқымыз келетіні, психолог бұл сізге сиқырлы таяқша емес. Яғни психологқа келіп бір-екі сеанстан кейін мен құрбысқа бұл психологқа келген екенмін, ешқандай да нәтижесі жоқ, маған ешқандай көмек бермеді деп айту бұл қате пікір. Орта есеппен бір адаммен 6 сеанс жүргізу көзделіп отырады. Себебі осы уақытқа қана адамның психологиясында өзгерістер болып, өзіне өзі әртүрлі жағымды эмоцияларды сезініп, өзімен өзі жұмыс жасаудың нәтижесі көрінетін уақыт 6 сеанстан кейін ғана болатынын айтқымыз келеді. Келесі бұл мені басқа бір адамға айналдыршы деді. Яғни келіп алып, мен аңқауымын, мені пысық етініші, мен ұрысқақ емес, мен ұрысқақ етініші, немесе мен өте жаңағы агрессивтінмін, мен үнемі сабырлы болғым келеді, сабырлы етіп беріңізші деп келеді. Айтқымыз келетіні, сіздің табиғатыңызда жоқ нәрсені психолог сізге әкеліп бере алмайды. Яғни әркімнің темпераменті әртүрлі, біреуі ашу қанды, қызу қанды болатын болса,
біреуіміз табиғатымыздан сабырлы болып келеміз. Жалпы «Кунг-фу панда» мультфильмін көрген болсаңыздар, ол жерде бір мысал айтылады. Сен шабдалының сүйегін қанша егіп, оны баптап, су құйып күнделікті қарайтын болсаң да, одан шие шықпайды дейді. Яғни шабдалының қанша сүйегіне біз күтім көрсетсек те, бұдан басқа бір жеміс таба алмайтынымызды түсіндіреді. Сол сияқты, сіз қанша табиғатыңыздан сабырлы болсаңыз да, сізді ашып жіберіп, немесе өте жаңағы белсенді, үнемі жаңағы адамдармен конфликтіге түсетін, кикілжіңді жақсы көретін адам бола тұрып табиғатыңыздан сізді өте сабырлы, байсалды ету, бұл да психологтың қолынан келмейтінін айтқымыз келеді. Барлығы да біздің табиғи болмысымызға көп жағдайда байланысты. Құрметті көрермендер, бүгін айтқан кеңестеріміз сіздерге пайдалы болды деген үміттеміз. Алдағы уақытта да бізді көріп, психологиялық тұрғыдан хабардар болып отырыңыздар. Телеарнаны қосып, жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырған көрерменге арысты күн тілейміз. Жұма баршамызға мүбәрәк болсын ағайын. Біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Иә, көрермен, бүгінгідей жақындану заманында ғаламторды пайдаланбайтын жан кемде кем шығар. Уақыттың талабына сай ондағы түрлі әлеуметтік желілерден өзімізге қажетті ақпаратты алып, кәдемізге жаратамыз. Алайда ғаламтор желісін игі мақсаттардан бөлек, арам пиғылмен пайдаланатындар да аз емес. Себебі құқық қорғау органдарының мәліметінше бүгінде алаяқтық қылмыстардың көбі ғаламтор арқылы жасалады екен. Ал интернет арқылы оңай ақша табуға бел буған алаяқтардан алданып қалмас үшін не істеу қажет? Келесі бейне ақпаратымызға назар аударайық. Ғаламтор желісіндегі алаяқтардың құрбаны болмас үшін алдымен әлеуметтік желідегі жарнама сілтемелеріне назар аудармау қажет. Сондай-ақ интернет дүкендерінен сауда жасайтын болсаңыз, онда дүкеннің толық мекен-жайы мен байланыс телефонын анықтап алыңыз және сатушымен хабарласып төлем жүйесі туралы толық қанды сұрап алғаныңыз жөн. Себебі көптеген жандар интернет дүкендерінің ғаламторға жүктеген жарнамасына алданып, сайтта көрсетілген шотқа ақшасын аударып жібереді. Мамандар ғаламтор арқылы қандай да бір затты сатып алмай тұрып, алдын ала төлем жасамауға, интернет порталдары арқылы мүлікті сатып алу кезінде ешқашан алдын ала келісім жасамауға кеңес береді. Әлеуметтік желідегі алаяқтықтың тағы бір түрі жеке пошта жәшігіне келетін хабарламалар. Онда алаяқтар сіздің банк карточкаңыздың істен шыққанын хабарлап, оны қалыпқа келтіру мақсатында карточканың құпия коды мен азаматтың жеке басын куәландыратын мәліметтерді жіберу қажеттігін айтады. Есте сақтаңыз, банктер сіздің карточкаңыздың құпия коды мен жеке мәліметтеріңізді хабарлама арқылы сұрамайды. Қажет болған жағдайда сізге хабарласып, өзіңізге жақын орналасқан банк бөлімшесіне келуіңізді сұрайды. Сондықтан сіздің электрондық поштаңызға келген күмәнді хаттарды ашпауыңыз қажет. Әлеуметтік желілерде жарнамалары саусап тұратын жылдам ақша табуға шақырамыз деп, ақша жұмсамай табысты болуға үнемдейтін хабарламаларға назар аудармағаныңыз жөн. Себебі әлеуметтік желіден мол табыс табу үшін интернет алаяқтары белгілі бір парақшаларға тіркелулеріңізді. Мұнан соң интернеттен қаржы табу үшін белгілі қаржы сомасын аударуды талап етеді. Осылайша әп-сәтте-ақ көптеген жандар сан соғып қалып жатады. Ал ғаламтордан табыс тапқыңыз келсе, арнайы курстарға қатысып, біліміңізді жетілдірсеңіз, идеяларыңызды жинақтап, арнайы білімі бар мамандармен кеңесіп, өз ісіңізді бастағаныңыз абзалырақ. Тегін ірімшік тек қақпанда ғана болады деген орыс мақалын әрдайым жадыңызда ұстаңыз. Ғаламтордағы алаяқтардың арбауынан аулақ болатыныңыз хақ. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, сондықтан бағдарлама барысында айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласуларыңызға болады. 27-90-20, қала коды 78-42 байланыс телефоны сіздер үшін қосулы, ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Түркі әлемінің ұлы ойшылы Жүсіп Баласағұн адамға екі нәрсе тіректегі, бірі тіл, бірі дінің жүректегі деген қанатты сөз қалдырған. Расыменде кез келген мемлекеттің, халықтың негізгі тірегі ана тілі болып саналады. Сондықтан да ана тіліміздің қолданыс аясын кеңейту және мәртебесін жоғарылату, оған құрметпен қарап өзге тілдерді үйлестіріп шұбарламау, қазақ тілін біліп, қазақша сөйлеу әрбіріміздің қасиетті парызымыз.
қашанда тіл мәртебесі ел мәртебесінің өлшемі саналған. Ағартушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлы ұлттың сақталуына да жоғалуына да себеп болатын нәрселердің ең қуаттысы тіл. Сөзі жоғалған ұлттың өзі де жоғалады деген екен. Сондықтан халқымыздың баға жетпес байлығына баланған ана тіліміздің мәртебесін арттыра отырып, оның ғұмырлы болуына жағдай жасау мемлекетіміздің жарқын болашағына кепіл болмақ. Қадірменді көрермен, осы орайда біз мемлекеттік тіл мәртебесі турасында төрімізге келіп жайғасқан мейманымызбен сұхбаттаспақпыз. Таныс болыңыздар, тілдерді оқыту орталығы коммуналды мемлекеттік мекемесінің директоры Нұрсәуле Мұсаева. Бағдарлама қонағына қояр сауалдарыңыз болса, тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Нұрсәуле Дүйсенбайқызы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бүгін барша халықтар үшін маңызы зор мәртебелі мереке халықаралық ана тілі күні. Енді атаулы күнге орай тілдерді оқыту өңірлік орталығында қандай бір шаралар ұйымдастырылып жатыр? Армысыздар, сыр жұртшылығы, баршаңызды бүгінгі халықаралық ана тілі күніменен құттықтаймын. Тіліміздің мәртебесі үстем болсын. Біздің тілдерді оқыту орталығында бұл халықаралық ана тілі күніне орай осы аптада үлкен апталық жүріп жатыр. Бұл апталықтың аясында біздің осы облыс орталығындағы оқытушыларымыз, аудан орталығындағы оқытушыларымыз мемлекеттік тілде орыс, ағылшын тілінде өздерінің оқу топтарында ана тілі ұлт байлығы тақырыбында ашық сабақтар өткізіп жатыр. Сонымен бірге дөңгелек үстелдер, кездесулер осындай жұмыстарды жүргізіп жатыр. Ең алдыменен біздің негізгі орталығымыздың жұмысы біз тілдерді оқытумен айналысамыз. Соған байланысты ең мазмұнды шараның үлкені бұл ересек топтардың арасындағы оқыту курстарының жүргізілуі және осыған орай жаңа атап өткен ашық сабақтың жүргізілуі. Бұл әлеуметтік желіде кешеден бірнеше күннен бері жүйелі түрде жалғасын тауып келе жатыр. Осы 10 жылдан астам уақыт бедерінде халыққа сапалы қызмет көрсетіп отырған осы тілдерді дамыту орталығында тағы қандай жағымды жаңалықтар орын алды? Биылғы жылдың ерекшелігі біздің ең басты 2019 жылдың 31 желтоқсанында мемлекеттік тілді дамыту бағдарламасы 20-25 жылдарға арналған бағдарламасы қабылданды. Үкіметпен бекітілді. Осы бағдарламаның аясында ең басты қазір алдымызда тұрған біздің тілдерді оқыту орталықтарына қойып отырған талап бұл мемлекеттік тілді меңгерген азаматтардың жалпы 95%-ға жеткізу мемлекеттік тілді меңгерген. Бұл республика бойынша. Бұл деген сөз біздің осы бағдарламаны жүзеге асыру аясында үлкен ауқымды жұмыстар күтіп тұр деген сөз. Және бағдарламаның нысаналы индикаторларында нақты мақсат қойылған бұл латын негізді әліпбиге көшу жұмысы тұр. Осы жұмыстарды жүргізу барысында біздің орталығымыз қазір ересектерді, мемлекеттік қызметшілерді, мекеме ұйым қызметкерлерін мемлекеттік тілге орыс, ағылшын тіліне оқытумен айналысамыз. Ал орталықтағы тікелей жаңалық, биылғы жылдың жаңалығы бұл біздің орталығымыз екі облыстық ішкі саясат басқармасына қарасты орталық. Біз тікелей басшының қолдауыменен біздің орталығымызда екі бөлім құрылды. Өйткені бұл қазіргі заманның талабы, бұған дейін оқу әдістемелік бөлім ғана жұмыс істеген болса, қазіргі таңда оқу әдістемелік бөлім және ғылыми әдістемелік бөлім бар. Оқу әдістемелік бөліміміз тікелей оқытушыларға әдістемелік көмек көрсету, жаңа айтып отырған бағдарламадағы сұранысқа сәйкес талаптарды орындау, қазақ тілін білу деңгейін мемлекеттік қызметшілердің, мекеме ұйым қызметкерлерінің жұмыстарын жолға қою мен айналысатын болса, әдістемелік көмек көрсетеді және ол жұмыстарды жинақтай отырып өздерінің әдістемелік құралдарын дайындауды біз мақсат етіп отырмыз. Ал ғылыми әдістемелік бөлім қазіргі осы тілді оқыту барысында жаңа технологияларды енгізу, біздің жұмыстарымызды ақпараттандыру және өзіміздің жаңа өзіңіз айтып өткенде 11 жылға тарта уақыт жеткен жасалған жұмыстарды жинақтап ғылыми негіздеп ғылыми әдістемелік жұмыстарымызды мына ғылыми кеңесте ғалымдарымыздың қорытындысы менен жинақтай отырып жаңа әдістемелік құралдарды дайындап шығару. Осы бағытта жұмыстарды қазір
жолға қойып келе жатырмыз. Жалпы енді тіл тазалығын сақтау, оның мәртебесін арттыру бағытында қандай белгілі бір бастамаларды қолға алып жатырсыздар? Дұрыс айтасыз, биылғы жылы еріктілер жылы деп белгіленген өздеріңізге мәлім. Осы орайда биылғы жылы аудандарда да, қалада біз сұраныстарға сәйкес сонымен бірге біздің осы орталықтың оқытушыларының бастамасыменен ерікті топтарды оқытуды қолға алдық. Ең бірінші қаңтар айындағы топтарымыз, бұл біз 100 сағаттық мемлекеттік тіл бағдарламасы бар, 72 сағаттық орыс тілі, ағылшын тілі бағдарламасы бар, және өзге ұлт өкілдеріне өз ана тілдерін оқыту, оған да сұраныстар отырады, біз келісім орталығыменен бірлесе отырып, ол мүмкіндіктерді де жолға қоюды, жолға қойып қазір оқыту курстарын жүргізіп жатырмыз. Әсіресе ерікті топтарда өзге ұлт өкілдерінің ең бір қызығушылық танытқан жері отбасымен келіп, отбасылық топтарды құру. Осы жұмысты қолға алды. Бұл да біздің орталықтың мамандарының бірнеше жылғы тәжірибеден келіп жинақталған жұмысы деп айтуға болады, бастамасы деп. Өйткені бізде бұрын мекемелерде оқыған дәрігерлер, өзге ұлт өкілдері болатын болса, мемлекеттік тілге оқыған экономистер болатын болса, енді ол кісілер өздерінің бірге тұратын ағайын туысқандарымен, достарымен, көршілерімен кешкі жұмыстан босағаннан кейінгі уақытта балаларымен бірге үйлесімді оқуды сол сұранысын қанағаттандыру мақсатында сол жұмыстарды да жүргізіп жатырмыз. Өйткені олардың өздерінің отбасында да болса бір-бірімен осы біздің мемлекеттік тілді үйренуді бір жаңа бастама болып отыр. Олар сол үйлесім тауып тұр. Өздерінің отбасында да қазақ тілінде сөйлеуге бет бұрыс. Шынайы тәжірибеде өмірде, қарапайым өмірде қолдануға мүмкіндік беретіндігіне біз қазір көз жеткізіп отырмыз. Ал енді қазіргі таңда олардың мемлекеттік тілге деген өзінің жаңағы құрметі, өзге ұлт өкілдерінің қазақ тілін үйренуге деген қызығушылығына тоқталып өтсеңіз. Жаңа айтып отырған топтардың өзі сол өзге ұлт өкілдерінің біздің ана мемлекеттік тілімізге деген, қазақ тіліне деген сұраныстары на байланысты болып отыр. Сонымен бірге арнайы қазір сол өзге ұлт өкілдерінің халықаралық стандартта А1, А2, В1, В2 деген деңгей бойынша оқытылады ғой. Сол кісілердің қазір бастауыш деңгейден орта деңгейге көтерілгендігін көруге болады. Өйткені оны қазақ тілін білу деңгейін анықтау тестіне бұрын ол кісілер жүрексінетін болса, қазіргі таңда мына оқыту курсынардан өткеннен кейін ол кісілер сұраныс білдіріп жатыр. Бізде диагностикалық тест бар, ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы өткізеді. Сол тестке қатысып көрсек, өздеріміз және біз сайт арқылы, қазтесттің сайты бар, сол сайтқа кіріп, өздері тіркеліп, қалай өздерінің деңгейін анықтауға болатындығын көрсетіп, сондай жұмыстар жасап жатырмыз. Сол кісілердің кәдімгі бұрын сөйлеу үшін ғана оқитын болса, қазір сауатты жазу, тыңдалым, оқылым, жазылым, мына көркем шығармаларды оқу, әдеби кітаптарды оқуға ден қойып жатқаны қазір осындай қуантып отырмын. Өйткені бұл тек қана ауызекі сөйлеумен ғана шектелмеу керек екендігінің, оның ол кісілердің біздің әдебиеттерімізді оқуға деген ұмтылысы біздің әдет ғұрпымызды, салт дәстүрімізді үйренуге деген өздерінің бет бұрыстарын өздері ғана емес, қазір балаларын оқытып жатырғаны сол отбасындағы үлгі болып отырғандығы бізді қазір қуантады. Әрине ол әркім Қазақстанда тұрғаннан кейін сол елдің әдет ғұрпын, салт дәстүрін, тілін меңгеру ол құптарлық дүние және солай болу керек те. Енді мынау ана тілінің қоғамда шұбарланбауы, тіл мәдениетінің, яғни мынау орфография, орфоэпия заңдылықтарының сақталуы туралы ой білдірсеңіз. Енді жалпы қазақтың тілін бірінші кезекте қазақтың өзі меңгеруі керек. Әр қазақ болып туылған азамат ананың сүтіменен, әкенің қаныменен бойына дараған тілді, сол ұлттың тілін меңгеруді міндет етіп қою керек өзіне. Тілі шыға бастаған әр ұлымызға, қызымызға үйрету біздің ата-ананың міндеті. Ол үлкен біздің парызымыз деп солай қабылдау керек, солай түсінуіміз керек. Өйткені сана, бірінші саналы түрде адам өзінің ұлтына деген құрметі, ұлтына деген сүйіспеншілігі, өзінің туған жеріне деген сүйіспеншілігі, ол өзінің ана тіліне деген құрметінен білінеді. Ал оны терең меңгеру үшін, сол елдің тілін меңгеру үшін, сол елдің әдет ғұрпын, салт дәстүрін, тарихын
үйрену үшін кітапты оқу керек. Кітапты оқып, сол меңгерген, таныған жағдайда ғана ол саналы түрде абай айтатын нағыз адам болуға бет бұрыс жасаған болар еді деп мен айтар едім. Ал енді осы қазақ тілінің, өзіңіз айтып өткенде, қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру туралы тарихи шешімнің ұтымды тұстары туралы не дейсіз? Және де осы ана тіліміздің тынысын кеңейтеді деп ойлайсыз ба? Латын әліпбиіне, латын негізді әліпбиге, қазақ әліпбиін құрауда бірінші нұсқа алдыменен бұған дейін мақұлданып, бірінші апробация, яғни тәжірибеге алмасуға жіберілді ғой. Оны біз жасап бүкіл халық болып көрдік. Енді одан кейін президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев осы латын негізді әліпбиді мына халықаралық 80-нен астам ел қолданып отырған латын негізіне бейімдеу осы әліпбидің негізін құрауда біздің ғалымдарымызға үлкен жауапкершілік артты. Бұл тарихи кезең екендігін және бұған аса жауапкершілікпен қарау керек екендігін тапсырған болатын. Соған байланысты қазір сіздер әлеуметтік желіден де көріп жатырсыздар. Мына Шайхұлдан Шайхметов атындағы тіл қазына орталығы бар, одан кейін тіл білімі институты бар. Күні кеше ғана 20-сы күні осы Алматыда үлкен талқылау болды. Соңғы 3 нұсқа ұсынылды тағы да. Бұл да қазір талқылау барысында. Бұндағы мақсат менің халыққа, жалпы өзіміздің тұрғындарымызға айтарым, біздің азаматтарымызға айтарым, осы латын әліпбиіндегі ұсынып жатырған нұсқаларға бейжай қарамай, әлеуметтік желіде болсын, өздері кәдімгі есімдерін жазып көрседі, болмаса кириллицада жазылған мына әріптерді қолданып, мәтіндерді жазып көріп, ойпырмай, мынау әліпбидегі мына әріпке мынаны қойса қалай болар екен деген қолданушы, өйткені тұтынушы халық тілді. Сондықтан әрқайсымыз сол әріптерді мынандай сөзде қолданып көрген кезде қалай болады екен деген нұсқаларға да бірге талқылап өздерінің үнін қосып отырса. Біз бұны соңғы үш нұсқаның аясында облыста осы соңғы үш нұсқаны талқылау жұмысы жасалды. Бұл облыстық ішкі саясат басқармасының тікелей ұйымдастыруыменен 14-ші ақпанда жүргізіліп, ғалымдарымыз бар, мектептің оқытушылары бар, қазақ тілі әдебиеті мәні ұстаздары бар, балабақшаның тәрбиешілері бар. Барлығымыз отырып осы жұмыстарды талқылап, өзіміздің пікірімізді беріп, қандай нұсқадағы қай әріптің орнына қалай болғанда дұрыс қолайлы екендігін өз пікірімізді білдірдік. Енді бұл әлі алда үлкен жұмыстар бар. Латын негізді әліпбиге көшер бұрын бұның халықаралық стандарттағы клавиатураға сәйкес келуі, бірнеше бұған дейін құрылған жұмысшы топ бар ғой, тіл қазынаның жанынан, тіл комитеті жанынан құрылған, бұның жазылымы, оқылымы, айтылымы, мына клавиатурада түскен қалай болу керек, ол уақыт жылдамдығы, ұтымдылығы қалай болады, соған дейін ескерілу керек екендігі қазір алдымызда үлкен міндеттер тұр. Ол ғалымдар бізге елеп, екшеп, бар ой елегінен өткізіп ұсынатын болады деп ойлаймын. Ал біз бұл орайда, біздің орталықта да әр 100 сағаттық бағдарламаның ішінде кіргізілген бір сабақ, бір әріп деген жобамыз бар. Ол әріпті, мысалы ішінде өзгермейтін әріптеріміз бар ғой, соған байланысты әр сабақта көз дағды қалыптастыру, оқып үйренуге, жазу дағдысын қалыптастыру мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Нашар Үлесенбайқызы, бағдарлама төрінен табылып, көрермендерімізге ақпарат бергеніңізге алғыс айтамыз. Енді ана тіліміздің дәрежесі лайым мәртебелі биік болғай, жұмыстарыңызға тек нәтиже, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Сау болыңыз. Аймағымыздың жетекші арнасында ақпаратты таңдық жаңа күн бағдарламасы тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Күнделікті өмірде тұтынуды қажет ететін құралдардың бірі ол скотч. Скотчты біз кез келген жерде және кез келген жағдайда пайдамызға жарата аламыз. Лайфхактарға да көз жүгіртер болсаңыз, бұл затты сан түрлі мақсатта қолдануға болады. Азан, мен де сіздерге бір түрін көрсетпекпін. Олай болса, назарымыз экранда болсын. Бұл ойлап шығарылған дүниені қазіргі уақытта барлық адам баласы пайдаланады десек қателеспейміз.
қолданысты жүрген осы бір скотч атауымен көпке танымал болған заттың қалай пайда болғаны көпке қызық екендігі рас. 1923 жылы Егеуқұм қағаз өнеркәсібінде жұмыс жасайтын Дрю Ричард есімді азамат осы бір жабысқақ таспаның пайда болуына себепші болған. Басшылық Дрю Ричардқа сауданың жайын бағамдап отыруды тапсырады. Күндердің бір күнінде жас маман автокөлік жасайтын орынға барып, жөндеудегі көліктердің дұрыс формада жасалып жатқандығына назар аударады. Сөйтіп, бұл қиындықтың шешімін табуға уәде береді. Ең алғаш екі жағыда желімді 5 сантиметрлік қағаз ойлап шығарады. Алайда бұның ұзақ уақыт сақталмауынан жаңа дүниенің ғұмыры да қысқа болады. Кейіннен барлық жағын жақсы қарастырып, іске кірісер мезетте өнертапқышқа демеуші бұлар жан табылмайды. Алғашқы сәтсіздіктен кейін мұның қолынан тағы да оңған дүние шығады дегенге сенушілер тобы мүлде аз болады. Араға 7 жыл салып, Дрю Ричард өзінің сол бір ескі идеясын іске асыру барысында жұмыс жасай бастайды. Сонымен 1930 жылдың 8-ші қыркүйегінде ең алғаш шыққан жабысқақ таспа көпке бірден ұнай кетеді. Шығыны аз, пайдасы мол затқа ең алғаш Чикаго қаласынан үлкен сұраныс түседі. Кейіннен оның орасан зор мүмкіндікке ие екендігін байқаған өзге мемлекеттер де өз еліне қарай экспорттап алуға кіріседі. Бүгінгі таңда атауы әлі де өзгермеген жабысқақ таспа скотч әрбір үйдің кәдесіне жарауда. Ең алғашқы тұтынысқамен жасалынатын дүниенің әлі де ұсақ жылдарға дейін көмегі тиетініне ешкім шүбә келтірмейді. Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсың. Ал бойыңыздағы күш пен арманыңыздың асқарды жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт ақыл ой санаңыздың көкжиегін кеңейту. Білімге ұмтылайық, білгенімізді іске асырайық. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.kizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ, онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар. Ауыр басып қалыппын, көзді ашып жұмын.